егіндікөл үшін және атбасар аудандарын сумен қамту мәселесін шешу президент қасым жомарт тоқаевтың марат ахметжановты облыс әкімі қызметіне тағайындағандағы алғашқы тапсырмасының бірі болды бүгінгі таңда егіндікөл ауданына су қобырын тарту жұмыстары 73%-ке орындалды айта кету керек ұзындығы үш жеті шақырымды құрайтын су құбыры егіндікөл қорғалжын атбасар аудандарындағы жиырма төрт елді мекенді сумен 5 бесінші қаңтардағы мәлімет бойынша алпыс алты метрден аса траншея қазылған елу мың алпыс метр құбыр тартылды 30 ұңғыма орнатылған жалпы барлығы алпыс сегіз мың метр магистральдық су құбырын ауыстыруға қажет